2022 жылы ел экономикасы үш бүтін бір пайызға өсті бұл туралы бүгін үкмет отырсында қазақстан республикасының ұлттық экономика министрі әлібе қуантыров мәлім етті. оның ішінде нақты сектордағы өсім үш бүтін екі ал қызмет көрсету саласында екі бүтін бес пайызды құрады оң өсім қарқыны құрылыс ауыл шаруашылығы ақпарат және байланыс сауда көлік және қоймалау өңдеу өнеркәсібі салаларында тіркелді өндіру өнеркәсібінде өңдеу қарқыны бір пайызға төмендеген министрдің сөзінше негізгі капиталға салынған инвестицияның өсу қарқыны жеті бүтін сегіз пайызға жетті 2022 мың жылғы қаңтар қарашада сыртқы сауда тауар айналымы отыз бүтін процентке өсіп жүз бүтін миллиард долларға жетті Оның үшінде экспорт бойынша көрсеткіш 42,4 пайызға артып, 77,6 миллиард долларды ғырады. Бұл ретте өңделген тауарлар экспорта 33,8 процентке олғайып, 24,1 миллиард долларға өсті.